Ал Шығыс Қазақстанның Тарбағатай ауданының тұрғыны бір дорба алтын тауып алдым деп арнамызға хабарласты. Шалқар Сағадиев Қызылкесік ауылының маңындағы Құлбас асуында көлігі бұзылып, тас іздеп тауға шығады. Сол сәтте ескі қаптың ішінен белгісіз зат табылған. Содан тас іздеп неге шығып кеткем жоғары. Содан жартастың түбінен бір мөлшек тауып алдым. Мөлшекті сен ашып қарасақ, ішінде құйылған сап-сары екі зат бар. Тас қаттылау. Оның шифрлы жазуы бар несінде, сыртында. Қаптың ішінен тары тектес ұсақ және пішінделген қалы бар мынандай заттар шыққан. Сонымен қатар 1968 жылы басылған Уральский рабочий газетінің кейбір даналары бар. Азамат жедел жақын маңдағы елді мекеннің учаскелік полициясына хабарласып, алтын деп ойлаған затты сараптамадан өткізу үшін табыстап береді. Бір қызық аудандық ішкі істер бөлімі мұндай жайттың тіркелмегенін айтып отыр, яғни сараптама жасалмаған. Ал цилиндр формалы заттың сыртқы көрінісін қараған мамандар металл құйындыларын былайша бояу мен таңбалау сирек кездеседі дейді. Айтуларынша минералдың бір түрі болуы ықтимал.